Екеу бола берсін. Банияға түсіп жатқан баланың айтқан әні: мама мама мама, енді менің кір шығады, я кір шығады домалап. Екінші: 41-45 жылдарда соғыста ерігіп жүрген солдаттың айтқан әні: немістер майдангерлер атқан оғы далаға, ордан таққысы келеді қазіргілер. Пулеметтегілер, танкі мінгендер, немістің пирожкиіндегілер, сатылып кеткендер, аяғының астына мина тапқан кірігілер. Зертас командасы. Кеттік ал, сәттілік. Сәл орша оқитын толқын деген қыздың әні. Я волна. Кәдімгі Индияда ет асып отқан бір жеңгеміздің әні. Хири-хири-хири. Екінші айналымның нәтижесі тағы да бір-бір әзілден болатын сияқты ғой. Бір-бірден, иә? Екі командаға да бір-бірден. Әуенді биатлон. Басында бірақ тал шашы бар ағамыздың айтқан әні: бір шашым бар туғанымдай болып кеткен, бір шашымды өмір бойы жуап өтем, байқаусызда басым қатты қышып кетті, қышып едім сол бір шашым түсіп кетті. Ей шашым шашым, сағындым ғой сағындың ба сен де мені, ей басым басым, шашым жоқ қой енді менде тақыр баспанда. Домбыра жетпей тұр екен. Ал Зертас командасы. Өткендегі анау Франция мен Қазақстанның ойынына кәдімгі очередьте тұрып зорға кіріп, әнерден ашықпен кіріп, маск тағып, сабой әкпеген суын есік алды тастап кет, зорға кіріп әйтеуір бір екі жерде аяғы мыжылып кет, бұрышқа барып отырып, Қазақстанның Франциядан 8-0 болып ұтылып жатқанын көріп, үйіне кіріп айтқан жан күйердің әні: ей халау лилау лилау, гигок гигок гигок, арайдай арайдай. Ау,